Алматыда көрнекті қаламгер Ілияс Есенберлиннің шығармашылығына арналған көрме ашылды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған шарада жазушының 6 томдық жинағы таныстырылды. Сондай-ақ биыл көшпенділер трилогиясының жарыққа шыққанына 50 жыл толып отыр. Көрмеде Ілияс Есенберлиннің өмірі мен шығармашылығынан сыр шертетін фотоматериалдар мен құжаттар ұсынылды. Оның ішінде қаламгердің марапаттары, құнды қолжазбалары және атақты тұлғалармен жазысқан хаттар бар. Шараға қатысқан тарихшылардың айтуынша, қазір жазушының 7 том академиялық басылымы дайындалып жатыр. Осы бағытта, мысалы, Ілияс Есенберлин ағамыздың еңбектерінде жасалған тарихи тұжырымдамаларды міндетті түрде біз пайдаланамыз. Ол тыйымға қарамай, ол заманның мына дерек базасының аздауына қарамай, қазақтың шын тарихын осындай көркем әдебиетте жеткізіп берген қазақтың біртуар мықты азаматы.